86 yılında kaç yaşa geldiniz kaç? Kaç oldu? Yani 85 çağımız endi. Ha? 85 çağımız endi. 79-87 yılında. Yeah. Yılınız ne? Yılım koy. Ayakınca kaça bala oldu? Ayakından... Diğer şişenizin adını açmış. Ülkün şişeniz? Ülkünün adı Oraz. Oraz kim mi? Oraz. Oraz. Evet, kişinin adı Balımkül. Балымкүл. Ораздан Ақсу апамыз туды. Емүлкөн. Онан кейін Нечен Мерика туды. Онан кейін Сауқын туды. Онан кейін Ағызбек туды. Онан кейін Күлжібек туды. Онан кейін Мүбәрік туды. Мүбәрік туды. Домбыра тартады. Иә, собала. Күйші бала. Түстетімізден мен тудым, менің кейін ұзбан туды, ұзбанның кейін ұслам туды. Ұсламның кейін қатшақыл туды. Қатшақылдың кейін қызды қой туды. Қызды қойдың кейін ешшан туды. Ешшанның кейін тағы бұдас туды, оның аттың мәді құдайы. Дағдың кейін таңсу. Таңсудың кейін тағы бұдас байыз атым ұтып қалдым. Камилан шешесі. Ол ең кішісі ғой, айтжан ғой. Айтжан ең кішісі ғой. Иә, ең кіші айтжан. Бала көп, ұмытып қалдым айтты. Көп балалар. Осы сырдың бойында отыратын дедіңіз бе? Сырда Ақдөңде отыратын тұғынбыз. Ақдөңде. Иә, Ақдөңде тауға неге көрелеу дейтін жер болатын. Көгім көр жайлау. Көр жайлау. Сол жерде отырамыз. Тауда. Иә, тауда. Тарбазаннан. Иә, тарбазаннан. Сол қарағынан жазған деген жер бар. Сапын дейтін ағамыз сол жерде жүрді. Сол жерде енді қайын жұртына енді жіберемін деп, көгімді келіп тауға барып, базарға барып, киім кешегін алып келіп, киіндіріп, енді жіберейін. Сол күні киіндіріп, ертеңін аттандырамыз деп отырған күні түнде, ағамыз ауырып шығып, үш ақ күн жатып көрдейді. Көргеннен қайын жұртына хабар жіберіп, адамдар жиналып, сол қайын жұртына бұрын жаңағы қызбен хат беріп қаталып тұрады екен, ескі шақатты қой ол уақытта. Сол жаңағы қыз бір таудан бір тауға асып кетті бейшара, жылап. Артынан үш қатын ертіп қуып барып, бір еркек қуып барып алып кетті қызды. Сөйтіп баяғына Сауқынның жазған хаты алдына жайып қойып, оқып отырған екен дейді бейшара. Жаңағы қатындарды алып кетті жаңағы. Қатындар қызды. Алып кеп сол жеңгемді ағамыз өліп қалды жаңағы. Біздің атамнан кішісі ғой ол? Иә, кішісі ғой. Жаңағы. Мекеңнен кішісі. Елде кездескен сол жеңгеңіз ба? Жоқ, ол Мүбәріктің әйелі ол. Мүбәрік. Иә, жаңағы Мүбәрік дейтін ең кіші. Кішісі. Шешеміздің ең кіші баласы. Соның әйелі ол бейшара. Оның аты кім еді? Шеді. Ұлбазар аты. Кіммен екеуміз, Шымкенттемен екеуміз, Шымкенттайдың қатын үшеуміз Мошаға түсіп барсақ, төмізді барсақ, біреудің естіпті, аяқ бұл қыз өтті, балалар, немерелер бар, бәрі Мошаға түсіміз деп өтті, біреудің естіпті әйтеуір. Сөйтсе жаңағы бейшара жолды күтіп тұрыпты жаңағы, қайсы қыз екен бұл деп. Сөйтсе барыпты жаңағы таксиден түсіп, таксиден мініп барсақ, кім Шымкенттай апа деп сүйеді, мынау сіздердің туысқандарыңыздың әйелі осы қандай туысқан екенін білмеймін деп сүйеді жаңағы. Осы кім екен деп сүйдім, жаңағы таксиге жақындаған сайын бізге жақындады жаңағы. Сосын жаңағы қарызым баяғы Ұлбазар, екеуміз таксиден түсіп, екеуміз атамның бәрі өзі атам деп жаңбас айқайлап көрісіп жыласа болармыз жаңағы. Екеуміз жылап жаңағы сөйтіп жатырмыз. Үйге кірдік. Үйге бұрын бақытты өлмесін, мен қордаңды қалай барайын. Бармайын, бір күн келем айналайын, рахмет. Деп жағын алдық сорып, екеуміз жылап, пысықтап басылып, жаңағы кейінгі түйген күйбен отырып, бір қызы бар екен бейшараның. Айтып осындай осындаймын. Енді келін сұрам ба деп отырмын, ақпақ енді келгенде кел, арнап кел деп сүйдім. Соны танысып күні келдік, соны айтып барамын үйге кеттім, сол үйге әйтеуір. Сөйтсем ол бейшарада қайтыс болып кетті. Қайтыс болып кетті. Ол жаңағы Мүбәрік деген Мүбәріктің әйелі. Әйел ғой, ол кісі қалай қайтыс болды дедіңіз? Мүбәрік па?
Вот өз ажал кетті бауыр қолым ғой, ажал кетті өз бауыр. Сонда вот... Бірге тұрған ба кетті? Не, бірге тұрған ғой. Жаңа кімнің қызы ғой өм жаңағы. Жаңа сауқым деген ағамыз қайтыс болды деймін ғой, соның қатыны туған сіңісі ғой, құла баламен құзашан екен ғой, қарсы құлағып алған ғой жаңағы. Ол уақытта сондай ақ біледі ғой, құла жақсы жер болғасын айырмаймыз дейді тағы. Сөйтіп басшылар құдашан алған ғой құда бала. Құдай балалардан сіз тек атам ғана қалған иә? Иә, атам. Неше қалған? Қыздардан? Қыздан бір таңсой бұрын жоқ қой қазір.